жолын жолосын. Рахмет. Сізге тек осы ата жолында биік-биік шыңдардан көріне беріңіз. Амин. Осы біздің ордаға өзіңіздің айтарыңыз болса, тілектеріңіз болса, айтып кетсеңіз бізге. Нұр үстіне нұр болар еді. Рахмет. Енді шынымен бұл да бір құдайын жазған шығар. Қарабұра ата ордасына келіп, осы Ақтөбенің маңайында жатқан, осы өңірде жатқан жағал әуле бабалардың басына барып, жалғанып, бұл кісілердің батасын алып, біраз тазарып, сонда жақсы әсер алудамын. Енді осы Қарабұра атаның ордасында да бір халық бір жиналып, көтеріліп, биіктен көрініп кетсе, нұр үстіне нұр болар еді. Қазағымыз бәрі ата жолын мойындап, атамыздың салт дәстүріне мойын сұнып, бұрынғы бабалардың ізімен жүріп кетсек, біз шынымен бір құдайдың сүйген құлы деген бір дәрежеге жетеріміз анық деп өзім ойлаймын. Енді осы жаққа келіп, Жадыра тәтені енді бұқсыны бұрыннан білемін, Мариям тәтені де біраз болып қалды, танысқалы. Ләззат тәтенде жақыннан осы бір 5-6 күннің ішінде жақындасып, мұнда сырлас болып, біраз бір-бірімізді танып жатқан жайымыз бар. Бүксерінде өздерінше бір қоямыз деген сұрақтар бар екен, көкейлерін тесіп жүрген сауалдар бар екен, соған мүмкіндігінше жауап беруге бүгін тұрсамын. Ләззат апа? Сұрақтарыңызды айтыңыз. Қош келдіңіз, Айнұр ханым. Біздің өңірге Алла тағала сізге осы үш жерден бұйырған сол жаңағы дәмтіз бізбен бірге бұйырған сол жағал аталардың басынарына баруды Алла тағала бұйырып тұр, жазып тұр ғой енді барлығын. Біздер қуанып жатырмыз, қош келдіңіздер. Былай қарасақ, сіздің қарап отырсақ көп нәрсені түсінбейтіндеріміз көп екен, білмейтіндеріміз көп екен, білгеннен білмеген. Соның бәрін сізден сұрап, біліп, тәжірибе алмасып жатырмыз. Рахмет сізге. Жақсылықтарыңыз Алладан қайтсын. Қаншама мысалға жүрғы әйелдер көп нәрсені түсінбейді. Сіздің осы таспадан да көп нәрселерді жаңағы айтқандарыңызға қарап, оқып жатырмыз, түсініп жатырмыз. Енді бірер сұрақ мысалға көп әйелдің көкейінде жүрген шығар. Мысалға мына киім кигенде дұрыс киіне алмайды, іш киім бері мысалға сырт киімдер енді киеді ғой. Көп нәрселерде осы киіммен кемшілік кетіп жатады. Сол жайында бірер сөз бір айтып кетсеңіз, кешегі айтылған нелеріңізді мысалға. Қалай киген дұрыс киімді мысалға. Сұрағыңызға рахмет. Бұл бір орынды сұрақ болды. Шынымен бұрын сұхбаттарда киім жағын, сырт жағын көбірек айтқанмен, іш жағын қамтуға онша бір мүмкіндік болмады. Жақсы сұрақ болды сіздің тарапыңыздан. Енді жаңағы кимешек киетініміз, сыртымызға осындай ұзын көйлек арқылы, жаңағы аяғымызға мәсі дегендей, сыртымызға осындай ұлттық нақыштағы киімнің жөні бір бөлек, содан кейін одан бөлек тақуалыққа бейімделіп жатқан адамдар үшін сырт киімнен бөлек іш киім де дұрыс кию маңызды. Енді бұл көйлектен бөлек біздің ішімізге бұрын әжелеріміз байковый ма, хб сондай бір майка сияқты ұзын етек киімдерімен есімде әжелерім киетін тұғын. Иә, бірақ ол кезде мынандай үстіңгі жағы майка сияқты қиық жеңі жоқ болатын. Иә, іш көйлек. Енді қазір бұрынғы әжелеріміздің заманында қаралық мұндай еселі түрде өскен жоқ. Өйткені қанша дегенмен ол кісілерде тазалық болды, қазіргідей ашық шашық ол кезде киіну деген болған жоқ. Сондықтан біз қорғанымызды күшейту үшін сол іш киімнің өзін жеңінде ұзартуымыз керек мүмкіндігінше. Содан кейін тобыққа дейін жеткізіп, мына тізеден асырып, сыртқы киетін көйлегіміздің сыртынан сондай іш киім киген дұрыс. Одан бөлек енді ол сөзде ұят жоқ, көбінесе бізді тыңдайтын әйелдер қауымы деп өзім ойлаймын. Сондықтан мынау еуропалық үлгідегі мынау үшбұрышты іш киім кимеген дұрыс. Бұрынғы әжелеріміз кигенде мынау төртбұрышты шорты дейді ғой, сондай пішімді балақты, одан бөлек одан ұзын жаңағы санды жауып тұратын ритузы дейді оны, дамбал. Сондай кигеніміз дұрыс. Неге десеңіз, оның бәрі мынау әйелдердің
жатырның қуық тазарып, жамбас санеттерінің өрісін қалыптастыруға осы киімнің өзінің көмегі септігі өте көп тиеді екен. Одан бөлек, мынау бұрын біздің әжелерімізде ұйықтаған кезде мен көп нәрсені қазір бала кезде көріп қалғандықтан өсе келе оның бәрін ескерген жоқпыз. Енді қазір көп нәрсе есіме түсетті. Әжелерім бұрын ұйықтаған кезде ұзын жеңді бір киім киіп ататын, содан ешқашан ол кісілердің жаңағы сандары, аяқтары ашық жарқырап ұйықтағанын көрген жоқпын. Соның бәріне бір тәрбиелік мәні зор екен, қазір енді пайымдап қарасақ. Сосын ешқашан басты олар жаңағы бос қалдырмаған, ондай ашық шашық қалдырмаған. Енді қазіргі осы біздің беталысымыз, осы ата салт киімдерімізге бет бұрудың өзінде, бұл киімді түнде ұйықтаған кезде де түнгі киетін көйлегімізде тура сондай тобыққа түсетін ұзын болу керек екен, жеңді болу керек екен, міндетті түрде омырау, мынау бәрі жабық болған дұрыс. Содан кейін міндетті түрде ақтық тауып, тағып жатуға болады әулиелердің басынан алынған. Немесе қолдан тігіп жаңағы кимешектің өзін киіп, мақтадан жасалған хыбы деген материал болады ғой. Содан мойындарымыз бәрі жабық болса, табанда міндетті түрде бір қабат болса да жұқа хыбы дейді ғой, мақтадан жасалған шұлық киіп жату керек. Одан бөлек санымызды жауып жататын ұзын сондай лосин дейді ғой, немесе жаңағы шалбар дейді, жеңіл желпі ұйықтауға алынатын сондай киіммен киіп жатсақ, балақты киім киіп жатсақ, ол да бізге қорған болады. Өйткені ұйықтаған кезде де мынау үйге енді неше түрлі адамдар келіп кетеді, дәретсіз келеді, ол кісілердің бәрінің бой өрісіне даладан кез келген лас жерден ілесіп жүретін қаралықтардың бәрі үйлерде қалып қойса, бұрыш бұрышта мынау түнде ашық шашық ұйықтап жатқан кезде бас арқылы табан арқылы еніп кетеді екен. Ол енді ол өріс табанның бастың өрісі арқылы еніп кетеді екен. Сондықтан қорғану үшін осы киімді қағидасында ұстанған жөн екен шынымен. Рахмет. Қысқаша ғана осы.